14-июн донорлар күнінен баслап Қарақалпақстан Республикасы қан құю станциясы һәр күні жасылар менен толы. Сол күннен берлі олар беғарез донорлар сыпатында бұл акцияда қатынаспақта. Базы біреулерге жаңа өмір бақшылау, кімнің өмірін сақылап қалуға жәрдем беру іләш қатынасушыларының тикарғы мақсаты болып табылады. Міне, қазір мен қан тапсырдым. Мен әр жылы донорлық қызметінде қан тапсырып бараман. Сол қандай да осы қан тапсырым арқасынан бір адамға жәрдемім тисе, мен бұндан қуаншылмын. Ізгілік әмеше қайтада акциясында, мына бүгін ішкі істерге қарасты 72-61 қарбай қызымнан, қарбай қызматшылар, өз қысамызына, шо юртымызға, шо біздің қауынымыз бір беймарларға шоу басын деп, қатнача яппыз, өзіміз көңгілі рәвішті. Біз қарбайлар әмеше қар нәрсе үшін тайырмыз, юртымызға пайдамыз тексе, ватанымыз алдындағы бұрчымызды адай тамыз әмеше. Акция шеңберінде беғарез донорларға зәрілі болған шарайатлар жаратылып берілмекте. Карантин қағидаларына амел ету ең тикарғы мәселе. Бұл акциямызда тек қана оқу орларында жасылар жетекшілеріміз, міне мәхәлеміздегі кеуілі қатынасып отырған жасылардың өздері қатары, міне теңлесілері болған досларының мүтәж адамларға қан тапсыру жағдайын көріп, міне куәсі болып отырмыз. Мен ойлаймын, біздердің сол шөкімдесің акциямыз қандай да бір инсанның өмірінде аз ғана болсам жәрдем тисе, бізде мақсатымызға ерсен боламыз. Қарақалпақстан Республикасы қан құю станциясы тарапынан беғарез донор сыпатында бірнеше мәртебе қан тапсырған жасылар қошаметтенді. Біз саламат тұрмыз тараптарымыз Нөкіс қаласы Дихан базарында шөлкемдестірілген акция міне осы атамада өткерілді. Онда пандемияға қарсы күресуде ең зәрлі болған антисептикалық құралдар һәм медициналық нықаптар бейпұл тарқатылды. Осындай қиыншылықлы дәуірлерде халқымызға қолқанат болу мақсатында жасылардың басламасы менен халқымызға бейпол маска, антисептик һәм қолқаплар тарқатылып атырды. Бұл азда болса да со халқымыздың қиыншылығын жеңілдетеді деген үміттеміз. Сынаулы күндерде инсанларға мұрубет көрсету мақсатында өткеріліп отырған міне осындай ілажылар жасыларды жақсылық етуге шақыру ниетіменен әмелге асырылмақта. Себебі жақсылық әлбетте қайтады.